Шымкент қаласы Қаратау аудандағы Нұрсат мөлтек ауданда 5 қабатты тұрғын үйде 9 қараша күні газ ауа қоспасының жарылысы орын алды. Оқиға көп қабатты үйдің 1-ші қабатында сағат 6:27-де болған. Салдарынан 1957 жылғы Ресей Федерациясының ер азаматы дене жарақатын алды. Мәліметтерге сәйкес Ресей азаматы пәтерді жалдап тұрған. Қазіргі таңда зардап шеккен жанға медициналық көмек көрсетілді. Жарылыс болған пәтердің терезелері, есіктері зақымдалып, үй заттары мен жиһаздары өртенген. Өрттің жалпы көлемі 35 шаршы метрді құрады. Қауіпсіз жерге 4 адам шығарылып, 6 адам құтқарылды. Сондай-ақ оқиғаның салдарынан көршілес орналасқан 2 пәтердің терезелері, сонымен қатар Audi автокөлігінің алдыңғы әйнегі зақымдалған. Оқиға болған жерде Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру қызметінің 29 қызметкері және 6 техника жұмылдырылды.